Қаламыздың ерекше әрі басты ғимараттарының бірі мен тұрған жер Шәмші Қалдаяқов атындағы мәдениет сарайы. Бүгін біз осы жердің тыныс тіршілігімен танысып, қызметкерлерімен жүздесіп, үйірмелердің де жұмысымен жақынырақ танысатын боламыз. 1977 жылы бой көтерген мәдениет сарайының сыйымдылығы 525 орындықты құраса, кіші залы 225 орынды құрайды. Мәдениет сарайына қарасты 4 ауылдық клуб, 7 үйірме, 4 ауылдық клуб төңірегінде 9 үйірме жұмыс жасайды. Мәдениет сарайы 3 құрылымнан құралған. Олар оркестр бөлімі, шаруашылық техникалық бөлім және мәдени бос уақытты өткізу жөніндегі қызметті ұйымдастыру бөлімі. Жалпы бізде мәдениет сарайында қазіргі таңда бізде 58 қызметкер бар. Оның ішінде техперсоналымыз бар, үйірме жетекшілер де бар. Қазіргі таңда бізде мәдениет сарайында 7 үйірме жұмыс жасайды. Олардан би үйірмесінен 3 үйірме бар. Бұл шығыс ырғақтары би тобы, шаттық би тобы және халықтық атағы бар рапсодия би ұжымы. Одан кейін жақында осы мына 21 жылы рапсодия би тобы мен Шапалақ театры халықтық атағын қорғап келді. Құда қаласа сол бағытта бұл кісілер жұмыс жасап жатыр. Санап атап өтетін болсақ, гитара үйірмесі бар бізде. Жаңа айтып өттің, үш үйірме, би үйірмесі бар. Шапалақ театры бар, драма үйірмесі бар, вокал үйірмесі бар. Және 40 жылдық тарихы бар. Хор, ардагерлер хоры бар бізде. Оның жетекшісі Аяшева Гүлнар апай. Және өзі мәдениет сарайының жанынан ашылған Қаратау тажы оркестрі бар. Оркестріміздің ұжымы да 17 қызметкер жұмыс жасайды. Білікті мамандар, өзіміздің қызметкерлер де бар ішінде, жаңа сырттан келгендер де бар. Атап өтсем, енді біздің үйірмелердің бәрі облыстық байқауларға, республикалық байқауларға қатысып, жүлделі орындар алып келіп жатыр. Олармен енді мақтана аламыз. Мына қаламызда өтетін бүкіл үлкен аймақтық іс-шараларға да атсалысамыз. Енді бүйтіп айтқанда, бізсіз мереке өтпейді ғой дегенде, оның үлкен мерекелерден басқа тағы да өзіміздің іште өтетін майда іс-шараларымызда бар. Оқушыларға жаңа насихаттау дегенде, оқушыларымыз осы уақытын тиімді өткізу үшін бәріне ыңғайлы қылып біз үйірмелер ашып қойғанбыз. Үйірмеге оқушыларымыз көп келіп атқан. Енді көп несе бізде мектеп оқушылары ғой. Мына тек қана бізде хор ардагерлерді үлкен кісілер, сосын Қаратау тажы жаңа оркестрімізді үлкен кісілер, Шапалақ драма театрда үлкен кісілер, ол жерге актерлар жиналып жатыр. Қалған үйірмелерге енді оқушылар қатысады. Мен істеп жатқаным 33 жыл болды. 33 жыл бірінші жұмысқа кіргенде, ол кезде енді бізде көркемдік жетекшінің инструкторы болып бір жыл жұмыс істедім. Кейін уже үйірмесіні берді. Содан бері би үйірмесінде жұмыс жасап келемін. Мына 2 жылдан астам көркемдік жетекшіге өттім. Дополнительно енді бір көркемдік жетекші жұмысымен қарап қалып отырған жоқпын. Өйткені оқушыларым бар, бұрындан келатқан. Соның ішінде 2 би тобын алып жүрмін. Біреуі шаттық, біреуі шығыс ырғақтары. Шаттық бұл үлкен топ. Үлкен топтың қыздары 8-ші сыныптан 10-ші сыныпқа дейін. Қалған кішік тобым шығыс ырғақтары бұл 5 жастан бастап. Енді 5 жастан алмайық десек, баратын жерлері жоқ. Приходится жаңа кішкентай балдармен де жұмыс істеуге. Енді көбінесе кішкентай балдармен қазір жұмыс жасаймын. Өйткені кішкентай балдар өте көп, баратын қабылдамайтын жерлер де бар кішкентай деп. Сол үшін біз енді мәдениет сарайы болған соң балдарға отказ бере алмаймыз ата-аналарға. Сол келсін, есігіміз ашық. Үйірмелерге қатыссын. Мәдениет сарайында жыл сайын ұлттық құндылықтарымыз бен мәдениетімізді, салт-дәстүрімізді насихаттау жолында мәдени, мерекелік іс-шаралар мен қойылымдар, патриоттық бағдарламалар, ауқымды көлемдегі іс-шаралар дәстүрлі түрде ұйымдастырылып тұрады. Мұнда
жаңа уақыт талабына жауап бере алатын білікті, тәжірибелі қызметкерлер жұмыс істейді. Олар қаламыздағы өтіп жатқан әр айтулы күнге орай халықтың көңілін көтеріп, бос уақыттарын тиімді пайдалану жолында аянбай еңбек етуде. 2019 жылы Шапалақ театры тұсауын кессе, 2021 жылы Рапсодия және Шапалақ үйірмелері халықтық атағын қорғаған мәдениет сарайы құрылған жылдардан бері үйірмелерге қатысушы өнерпаздардың саны жылдан жылға артуда. Негізі Шәмші Қалдаяқов атындағы біздің Кентау қалалық мәдениет сарайы сонау 70-ші жылдардан ашылып келе жатса, мен содан бері бүгінгі күнге дейін 2020 жылға дейін бұл жерде көркем өнерпаздар ұйымы жаңағы оркестр болған. Ол оркестрдің қазақ халық аспаптар оркестрі, ол оркестрдің өзі халық атағын кезінде иемденіп, бүкіл республикада біздің қаламыздың атын дәріптеп жүрген кездер болған. Ал бірақ енді мынау заман, қазіргі заман талабына сай мына 2020 жылдан бастап біздің қаламыздың мәслихаттың шешімі, қала әкімінің шешімімен осы мәдениет сарайын жанынан Қаратау тажы атты кәдуілгі штаттық халық аспаптар оркестрі ашылды. Мені қасымда отырған бас дирижері сол кісі Қонысбеков Әлімбек. Бұл оркестрдің негізгі өзі жұмысы, негізгі міндеті осы қазақ халық күйлерін, халық аспаптарын, әндер, күйлерді дәріптеу, негізінде дәріптеу. Одан бөлек, жаңағы осы қаламыздағы өтіп жатқан мәдениет сарайының жоспары бойынша, жылдық жоспарына сәйкес өтіп жатқан барлық іс-шараларға қатысып, көптеген жаңағыдай осындай шараларды атқарып келе жатыр. Құрамы қазіргі күнде құрамы бекітілген, құрамы түгел бар, әртүрлі аспаптар бар оның ішінде: домбыра, шертер, прима, қобыз, қыл қобыз, бас дегендер. Енді қажетті аспаптардың қазір барлығы бар. Оныменен мынау осы сәтті пайдалана отырып, мен осы мәдениет сарайының директоры Ерлан Серікұлына да ырзашылығымызды айтқымыз келеді. Неге? Ол кісінің түсінігі, бұл мысалы үшін барлық аудандарда жоқ бұндай оркестр. Ал оны оркестрдің өзі ашылғаныменен, штаттың ашылғаны, оны қамтамасыз ету, оны жаңағыдай қажетті құралдарменен қамтамасыз ету деген болады. Сол себепті мына аспаптардың барлығы түгел алынған. Бұл жерде қазақ халық, қазақша кәдуілгі өзіміздің ұлттық киім тігілген, штаттары түгел, айлығында уақытылы беріп отыр деп айтып қояйық, айта кетейік. Бірақ дегенменен әлде де болса бұны кеңейтілсе деген ұсынысымыз бар. Соңғы екі жылдың ішінде мәдениет сарайы қызметкерлерінің жеткен жетістіктері біршама. Атап айтқанда, Ахмедова Гүлшехра жыл хореографы 2021 иегері, Софиева Ақтолқын халықаралық Алматы Шахрады байқауында эстрадалық вокал номинациясының иегері, мәдениет сарайы ұжымынан құралған шабыт командасы интеллект батыл зияткерлік жобасының үшінші орын иегері, мәдениет сарайы ұжымынан құралған шабыт командасы интеллект батыл зияткерлік жобасының екінші орын иегері, Шапалақ драма театры Айтқыштар Ақтөбеде 9-шы республикалық әзіл-сықақ фестивалінде ең үздік әйел номинациясының иегері, Грация би ұжымы облыстық Балтаңдай балалар өнер фестивалі аясындағы Кел билейік бишілер байқауының үшінші орын иегері, Ыбырай Бердіколов жылдың үздік мәдениет қызметкері номинациясының иегері, Бертай Артықбай жас толқын байқауының екінші орын иегері, Шапалақ драма театры Шынайы күлкі шыңдалуға жақсы атты облыстық әзіл-сықақшылар байқауының бас жүлде иегері, Қожақова Сағыныш ер түріктің бесігі Түркістан атты байқаудың бірінші орын иегері, Жақсылық Айбек облыстық Балдәурен 2023 байқауының екінші орын иегері, Оразбек Гүлсезім облыстық Балтаңдай фестивалі аясындағы «Менің туған жерім» суретшілер байқауының екінші орын иегері, Рапсодия халықтық ұжымы облыстық Балтаңдай фестивалі аясындағы «Кел билейік би өнері» байқауының үшінші орын иегері, Сауранбекова Арай жастар форумы аясындағы «Үздік модель» байқауы бойынша екінші орын иегері.